Демалыс күндері шахарымыздың спорт академиясында ауыр атлетикадан «Динамо» ашық біріншілік өтті. Аталмыш жарыста 100-ден астам спортшы өз арамықтын анықтады. Жасөспірімдер 13 категория бойынша сынға түссе, қыздар 9 дәреже бойынша өнер көрсетті. Маған бүгінгі жарыс ұнады, қызықты өтті. Осындай жарыстар жиі-жиі бола берсе екен деймін. Қызық болды. Қарсыластарым осал емес. Мен алтын алып келдім. Ешкімді, мақтай ешкімді жаман деп айта алмаймыз. Барлық жақсы дайындалған. Бірақ осал емес, жақсы өтті. 69 келіден жоғары салмақта сынға түскен Раушан Мешітханова ауыр атлетикамен 5 жылдан астам уақыт айналысады. Биыл өткен ел біріншілігінің күміс жүлдегері қос сайыс қорытындысы бойынша 200 келіні еңсеріп, жеңімпаз атанды. Спорда болды, 2 апта. Сосын біраз дайындалдық, жақсы дайындықтамыз. Да, қарсыластарым әлде жаз. Бұл бірінші рет емес жарыс. Өте қуаныштымын. Ерлер арасында 50 келіде Ерасыл Ергенбай дара шықса, 56 келі салмақта Асхат Ділдаев жеңді. Ал 77, 85, 94 келі салмақ дәрежелерінде Әмір Абатов, Ринат Баударбеков және Санжар Бекбосын жеңісті орыннан көрінді. Бірінші орын алған саңлақтар қаламыздың құрамасына қабылданды. Енді олар сәуір айының ортасында Алматыда өтетін ауыр атлетикадан ел чемпионатында қаламыздың намысын қорғайды. Мереке күндері Достық спорт кешенінде черлидингтен Федерация Кубогы 2015 жарысы өтті. Аталмыш шараға Алматы, Алматы облысы, Қарағанды, Ақтөбе және Павлодар қалаларынан барлығы 600-ден астам спортшы сынға түсті. Оқушылар арасындағы черлидинг бойынша жарыс 3 номинация бойынша ұйымдастырылды. Биылғы Федерация Кубогы 7-ші рет ұйымдастырылып жатыр. Бүгінгі чемпионатқа 62 команданың қатысып жатқаны қуантты. Ең бастысы бұл сынға мектептерде тартылған. Шетелдердегі мектеп университеттердің черлинг жеке пән болып бекітілген. Менің білуімше қыздар мен ұлдар бірлесе өнер көрсеткенде қойылым күрделене түседі. Черлидингінің ережелеріне сәйкес жарыс әртүрлі бағыт бойынша өтеді. Шир, акробатиялық қимыл әрекеттер жасап, пирамида тұрғызу, ұран сөздер айту, данс, спорттық гимнастиканың элементтерін пайдаланып, би билеу. Бұл мақсатым жеңуге. Жеңсек, бізге бәрі жақсы болады. Айқағай басқа чемпионаттарға қатыса береміз. Жарыстың қорытындысы бойынша жеңімпаздар мен жүлдегерлерге арнайы сыйлықтар мен дипломдар табыс етілді. Алматыда футболдан балалар мен жасөспірімдер арасында Қайрат футбол командасының аңызға айналған ойыншысы Құралбек Ордабаевтың жүлдесі үшін турнир басталды. Наша общая вообще цель. Жарыс бұқаралық спорт және балалар мен жасөспірімдер футболын дамыту мақсатында өтіп жатыр. Болашақта көктемгі чемпионатты жандандыру керек. Сонымен қатар жеткіншектердің демалыс уақытын сәтті пайдалану үшін осындай турнирлерді жиі өткізу қажет. Аталмыш жарыста 14 команда бақ сынап жатыр. Осы турнирге қатысып жатқан жас футболшылардың басты мақсаты турнир жеңімпаз атану. Арсеналды ұту керек көп команданы. Мен және 2003-ке 2004-ке ойнадым біреді. Сол ол жақта мен 5-ші орын алдым. Айта кетер жайт, Ордабаев сайысымен қатар Казелько мен Бауыржан Момышұлы атындағы балалар турнирлері де жалғасуда. Жарыстар наурыздың аяғында өз мәресіне жетеді. Кеше алматылық қайраттың ардагері Павел Черепанов 70 жасқа толды. Ол өмір жолында азулы Барселонаны жеңген қазандық Рубин сапында жұмыс істеген білікті маман. Енді Павел Петрович алматылық команданың балалар академиясында жас жеткіншектерге футбол әліппесін үйретуде. У тебя футбол. Менің басты мақсатым дарынды балаларды қайраттың негіз құрамына жасақтау. Қазіргі таңда елімізде футболмен қатар жеткіншектерге дамып келеді. Осы жайт мені қатты қуантады. Орталық стадионға жанкүйерлер келе бастады. Астана Арландар бокс клубының бапкерлер кеңесі WSB жобасы аясында АКШ Бұлғары қолғап шеберлеріне қарсы шығатын спортшыларды атады. Жекпе-жектер кешінде бірінші болып 49 келіде Теміртас Жүсіп пен Франко Джошуа жұдықтасады. Одан кейін 56 келі салмақта Мейірболат Тойытов Мартинес Францисконың қарымын байқап көрмек. 64 келі салмақ дәрежесіндегі Арландардың капитаны Самат Бәшенов Ирби Тайрекпен қолғап түйістіреді. Ал 75 келіде Мейірім Нұрсұлтанов Хендерсон Келвинмен айқасса Василий Левит Тейлор Эдрианмен ринг шығады. Бұл жекпе-жектер ертең Майами қаласында өтеді. Рауан Ақасы, Дана Хасенова, Алматы телеарнасы.